Ертіс өзенінен 3000 жыл бұрын өмір сүрген адамның жақ сүйегі табылды. Ежелгі адам қаңқасы қармаққа түскен. Сан ғасыр бойы су түбінде жатқан тістер осы күнге дейін бүлінбеген күйі сақталыпты. Адам шошырлық жағдайды Ақсу қаласының тұрғыны басынан кешірген. Балықтың орнына қармағына адамның жақ сүйегі түскен. Әйелі жанталаса полиция шақырыпты. Ал жергілікті тұрғындар бұны қылмыспен байланыстырып, тіпті қаңқа осыдан бірнеше жыл бұрын жоғалған жігіттікі деп болжасаған. Өзен жағасын түгел қарап, суды сүзіп шыққан құтқарушылар адамның басқа сүйегін таппады. Ал сараптама кезінде судан шыққан жақ сүйегі қола дәуірінде өмір сүрген адамдікі екені анықталған. Судя по челюсти. Жақ сүйегіне қарап, орта жастағы ер адамдық екенін білуге болады. Бұл 35-45 жастағы адам жақсы тамақтанған, тіпті физиологиясы жақсы болған болуы әбден мүмкін. Сүйекке шамамен 2,5-3 мың жыл.